Димаш жұлдыз, Димаш сенсация, Димаш феномен. Ол аз уақытта әлемге ортақ әншіге айналды. Оның дауысы бүкіл әлемдік гравитация заңын іске қосқандай. Шалқытады, тастады, тұңғиыққа тартады, көкке көтереді. Димаш ер адамның баритон, контратенор дауыстарында да, әйел адамның контральто дауысында да ән салады. Мұндай дауыс ерекшелігі вокал өнеріндегі құбылыс деп есептеледі. Жер жүзінде сирек кездесетін Димаштың дауыс диапазоны бүкіл әлемнің асыл қазынасына жатады. Мұндай бірегей дауыс музыка өнерінің белгілі бір заңдылығына бағынбайды. Музыкалық білімі бар кәсіби әншінің дауысы 2 октава болса, Димаштың дауысы 5-6 октава. Дауыс диапазоны қанша? 6 октава, 5 октава, 6 октава деп жатқан бұл. Мен оған аса мән бермесе екен деймін. Ол тек қана менің құралым. Бұл өнер, бұл шығармашылық. Менің басты мақсатым адамды күнделікті өмірден сәл алыстатып бір ойдан құрастырылған дүниеге апарып келсем деген ниет. Димаштың әндерінде әуезбен қатар жан бар, тазалық бар. Димаш өнері арқылы адам даусының шексіз мүмкіндігін көрсеткендей. Әрине, тума талант, бірақ ол осы биікке қадамдап та, табандап та жетті. Славян базарына шақырып алғаннан кейін Димаштың күні түні ізденген есінде 6 ай бойына Славян базарына қатысқан. Сол 20 жыл бойына ондай конкурс өтті. YouTube желісіне жүктелген барлық конкурстық жылдардың барлығын қарап, солардың айтқан әндерін саралап, іздеп, зерттеніп, мен әндерімді бұлай айтуым керек екен, бұлай ұсынуым керек екен деп өзінің көзқарасын қалыптастырып. Содан маған ұсынған да осылай айтсам болады екен деп. Енді Димаштың музыкалық бағыттағы интеллектуалдық деңгейіне мен өте жақсы сенемін. Димаш ән салғанда, әсіресе жоғары нотаға жеткенде, оның дауысына, жалпы денсаулығына алаңдайтын жандар көп. Әсіресе алтын дауыспен күміс көмейіне зақым келмесін деп тақым қысады тыңдарман. Дауыстың диапазоны өте үлкен болуы мүмкін, бірақ оны жүзеге асырып қолдану енді екінші басқа мәселе шаруа. Сосын адамның физикалық жағдай әр кезде әртүрлі болуы мүмкін. Дауыс деген уақытылы тынығып, ұйықтап, еркін көсіле алатындай жағдайда тұрған кезде бір бөлек шығады. Адамның шамалы демалуы, тыныстауы кемшін болған тұста, ол кезде сәл басқаша болуы мүмкін. Сондықтан да дауыстың диапазонында тұрған жоқ мәселе. Мәселе шындығында әнді жеткізе білуінде. Шын жүректен шыққан ән ғана тыңдармандарының жүрегіне жетеді. Айту техникасын дұрыс қолданған жағдайда, ол ешқашанда өзінің дауыс мүмкіндігінің
шеңберінен асып басқа нәрсе істемейді әнші. Сондықтан алатын ноталарын ол қашанда сенімді, соның барлығы да шығатын дауыстың траекториясын дәл бағыттап ол жеткізе алады деген сөз. Ол жағынан мен ешқашан уайымдап қиналған емеспін. Бірақ ұйқысы кемдеу болған кезде, шаршаған тұстарында әрине мен оған уайымдап тұрамын. Ерлан Бекчурин Димаштың барлық әндерін өңдейтін, сахнадағы дыбыс құрылғыларын реттейтін маман. Маман деуіміз бекер шығар, үлкен ағасы, әріптесі. Димаштың әлемге әйгілі туындылары осы шағын студияда жазылады. Елде болғанда әншінің екінші үйі осы. Өнердің қызығына түскенде олар кештің қалай батып, таңның қалай атқанын білмей қалады. Аз да болса бір құпия айтайын. Түсірілген видеолардан өзінің бірінші кезек барлық өзінің орындаған әндерін тыңдап қарап шығады. Бұл мен үшін Димаш ешқашан өзінің бір осындай нәрсеге жеттім деп бір дәрежеде тұрып қалмай, ол ары қарай өзінің қателіктерін іздеп әр концерт сайын, әр орындау сайын сондай өзіне сараптама жасап, өзінің шыққан айтып шыққан әнін сараптайды. Және концерт біткеннен кейін маған WhatsApp-қа сообщение жазады. Былайша айтқанда қалай болды? Мен жақсы айттым ба, мына жерде былай болды ма? Деген сияқты сұрақтар қойылып жатады. Димаш еңбекқор әнші, 1% талант, 99% еңбек. Әрі ол өз-өзіне биік талап қояды. Сол талаптың үдесінен шыққанша жұмыс істейді. Елімізде Димаш аса танымал болмады деген сөз жиі айтылады. Бірақ ол көп әншіден қарағанда өнер жолын басқаша түсінді, басқаша қабылдады. Даусым бар деп, әр концертке бір қатысып, жылтылдап клип түсірмеді. Оның бала күннен бергі арманы әлем сахнасы болатын. Димаштың танылуына бір кәсіби тұрғыда мысалға артисті таныту үшін, тарату үшін қыруар қаржы салып жасайды әдетте. Бізде ондай ешқандай қаржы да, басқа да ештеңе де салынбаған проект Димаш деген. Өзінің талантымен конкурстарда өнер көрсеткен әдемі түсірілімдерді интернетке жүктегеннен кейін халық, тұтынушылар бірінен біріне таратып, біріне бөлісіп, сөйтіп енді қазір әлемнің жүздеген елдерінде фанаттық топтар қалыптасып, сол концерттің өтуіне ең үлкен көмек көрсеткен фанаттық қозғалыстың көмек деп айту керек. Шығарған ән белгілі бір бағыттағы туындым бір мемлекеттерде жақсы хит болып жатады, бір мемлекеттерде ондай тарамайды. Осы нәрседен түйгенім, әр елдің мәдениеті, әр елдің өнерге деген көзқарас әртүрлі. Оны біреу жаман, біреу мықты деген сөз емес. Әр адам талғамы әртүрлі, және де осы сатыдан мен айта кететінім. Мен кәдімгідей қарапайым пендемін. Сол себептен шын жүректен шыққан Димашты көрсететін, Димаштың осы қолтаңбасы бар деген әндер көрерменнің жүрегіне жетсе, мен ең басты армандарымның бірі орындалғандығы деп білемін. Такс. Басқа жерге болады. Италияда болдық. Енді дәл қайсысына бірінші, қайсысына соңғы барған есіме түспей жатыр да. Так, Москва, Санкт-Петербург, Петербург, Ташкент, Ташкентте болдық, Дубай, Токио,
Нью-Йорк, Дюссельдорф. Адам екінші бір елде тұрып жатқан адамның тілін түсінбеуі мүмкін. Оның өмірге деген көзқарасын түсінбеуі мүмкін. Бірақ кейде сол кісінің әнін түсініп кетуі мүмкін де. Бірақ мәдениеттері тіптен бөлек. Бір әнін тіптен түсінбейді, бірақ бір әнін қатты жақсы көріп қалуы мүмкін. Сол себептен музыка тілсіз ұлы күш деп білемін. Ұлы күш музыка арқылы Димаш әлемдік аренадағы жұлдызға айналды. Өнерде шекара жоқ. Ал хас таланттың табынушылары бір-бірін ұлтқа да нәсілге де бөлмейді. Оларды біріктірген Димаш. Бейресми дерек бойынша қазіргі күні Димаштың миллиардқа жуық фанаты бар. 2016 жылы Қытайда өткен I Am Singer жобасында Димаш миллиондаған фанат жинап үлгерді. Январьдың 10-шы жұлдызында бірінші кезеңнің түсірілімін жасадық. 21-ші жұлдызында ең алғашқы рет телеарнадан, сол жақтың телеарнасынан эфирге шықты. Және бөлек күн ішінде жаңа Қытайдағы Инстаграм деп айтып жатырмын ғой. Сол желіде бірнеше тәулікте 600 миллиондық па көрілім жинайды. Түсінбей, кәдімгі келесі күні тұрған кезде, эфир шыққаннан кейін келесі күні тұрған кезде қасымдағы менеджерлерім келіп, Димаш, құтты болсын, күшті деп. Biz Çandu қаласындамыз. Димаштың осыншама жанкүйерлерінің барлығы осы қаланың тұрғындары арнайы күзетпен барлық қаланың тұрғындары осылай Димашты қарсы алып қошемет білдіріп жатыр. Көріп тұрғандай арттарыңызда Димаштың өзі келе жатыр. Димаш, сәлем. Шығатын кезде есік алдына шықсақ, андай жігіттерді охрана алып қойып қойған. Мен айтам, бұлар не үшін деп. Бұл жақта құрсын кім тани қояды деп сөйтіп отырған кезде көліктен түсеміз. Түскенде ең алғашқы рет бір апалардың жүгіріп келіп танып отқанда, кісіде жинап қалып отқанда, тіпті мені ең алғашқы таныған кісінің бет-әлпеті есімде қалып кетті. Әлі есімде. Өзім шошып кеттім, бірдеңе білдіріп қойдым ба? Димаштың өнері, гастрольдік сапарлары, киген киімі, әр басқан қадамы миллиондардың назарында. Естеріңізде болар Димаштың алмұрт оқиғасы. Қытайдың бір қаласынан екінші қаласына жеткенше Димаштың алмұрт жеп бара жатқан видеосын 240 миллион адам көріп үлгерген. Тіпті Димаштың өзі, Құдай-ау, соншама қандай алмұрт жеп қойдым деп таңғалып жазған болатын әлеуметтік желідегі парақшасына. Бәрін білеміз, датасын білеміз, қай кезде, қай стадионда, қанша адам болатын, билеттер қалай сатылатқан. Димаш жайында айтып тұрмын ғой, қай концертте, қай костюм кигенін білеміз деп. Сондай жанымызды беріп жақсы көреміз, өз баламыздай, өз немереміздей, бар жан дүниемізбен жақсы көреміз. Димашты өз сахнадан тұрып, мен қазақпын деп кеудесін ұрады ғой, қай концертте болмас. Соны көруге барамыз. Дауысын естуге барамыз. Сосын жаңағы залдағы атмосфера керек бізге. Димаштан музыка тұрады да, бір кезде Димаш күтіп отырамыз ғой. Жарқ етіп шыққан сол момент үшін барамыз. Шыны керек. Миллиондаған жанар бір сәт оған қадалып қалған. Оның демін аңдиды. Қай жерде тыныс алып үлгереді. Расында, мұндай бірнеше ғажап дауыс бір адамның бойында бар ма? Димаш әнін айтып біткенше, көрермен бірде тынып, бірде көкке ұшқандай әсерде болады. Әнші үшін бұдан асқан бақыт бар ма? Адамдардың энергетикасы әртүрлі болады. Әрбір сахнаға шыққаннан кейін Димаш деген
сахнадан түскен кезде оның жағдайы маған аян. Димаштың бүкіл клеткаларына дейін сөйлеп тұратынын көріп тұрамыз. Сондықтан сахнадан шыққан кезде денесі деген әбден шылқыған тер болады. Костюмдерін сығып алған кездеріміз көп. Сондықтан әрбір сахнаға шыққан сәті, әрбір жолға шыққан сәті, әрбір енді елдің алдына шыққан сәті біз үшін үлкен уайым, қуаныш, қобалжу бәрі бірге жүреді. Сондықтан да бізге керегі ең алдымен баланың амандығы, денсаулығы, сосын қалғаны. Димаштың болмысы бөлек, өте қарапайым. Фанаттарын да ерекшелеп қымбаттыларым, яғни Dears деп айтайды. Жуандарым сол! Рахмет үлкен! Үлкен рахмет! Қымбаттылар да Димаштың қай елге сапарлап баратынын, ол жерде қанша күн болып, қай жерде өнер көрсететінін күні бұрын біліп отырады. Димашты танытып, ел мен елдің арасында байланыс жасаған сол ең бірінші жанкүйер тыңдармандар. Енді халықаралық тілде айтсақ, фанаттары. Сондықтан енді әр елде, әр мемлекетте сол Димаштың әнін жақсы көретін адамдар өзара топтасып, өзара бірлесіп, жаңағыдай өздерінің қызығушылықтарының аясында фанаттық топтар құрған. Бұл енді өздерінің еріктерімен құрылып жатқан нәрсе. Шынын айтқанда айттым ғой, Димаштың танылуына қызмет жасап жатқан ең бірінші сол әлеуметтік желідегі бүкіл тыңдармандары. Бір елден келесі елге барған кезде біздің баратынымызды фанаттар біліп жатады, алдын ала өздері ұйымдасып күтіп алып жатады. Ол енді үлкен құрмет. Сондай құрмет сезінгеннен кейін Димаштың жауапкершілігі де арта түседі. Өнерге деген құлшынысы да арта түседі. Бұл енді үлкен әншіге бұйырған бақ деп есептеу керек. Өйткені адамның махаббатын, адамның құрметін жаңағыдай сезіну ол үлкен бақыт. Сондықтан да Димаш сондай өзінің жанкүйерлерінің өзіне деген құрметін, махаббатын, іңкәрлігін сезінген кезде әрмен қарай әрине сахнада одан сайын қанаттанады, жақсы энергия, қуат өзі қаншалықты берсе, соншалықты алмасы өзі де алады. Ты назад отходишь, попел, и потом на вот этот сильный акцент вперед выходишь, и получается сзади тебя вся картинка вот эта красивая, они прыгают. Я просто хочу это как его, прям с разбегу. Можно, давай. Давай сейчас попробуем. Просто в этот момент надо сделать это. Я же сзади стою, да? Да. Сначала, давайте. Қазіргі күні әлемнің 7 елінде Димаштың фанаттық топтары құрылған. Қазақстанның өзінде 10 шақты фан-клуб бар. Димаш арқылы әлем қазақты таныды. Бұл ақиқат. Бізден сұрайды, Димаш қандай аспапта ойнайды, мысалы, домбыра, ол не? Ол қандай домбыра, ол неден жасалған? Бізге арнайы ұсыныспен осы жақта домбыраға тапсырыс бергендер де болды. Домбыра жасатып, өз елдеріне алып кеткендер де болды. Домбыраның сыртына Димаштың суретінде салдырғандары болды. Испаниядан, Туркиядан барған жанкүйерлері бізге хабарласты, бізге осындай біздің сүйіспеншілігімізді, біздің махаббатымызды бізге әдемілеп қазақ тілінде жеткізіп беріңіздерші деп. Біз айтамыз, сіздер шет тілді жанкүйерлерсіздер, сіздер өз ана тілдеріңізде өздеріңіздің махаббаттарыңызды білдіре бересіздер.
жоқ, олар айтады бізге қазақ тілі ол Димаштың ана тілі. Біз Димашты сондай құрметтейміз, соншалықты біз оның ана тілінде құрметтеуге тиіспіз, біз оның ана тілінде жазуымыз керек деп бізге хаттарын қазақшаға аударып берді, көп өтінеді. Арасында бар қазақ тіліне деген қызығушылық танытушылар. Олар қазақ тілін біртіндеп сәлемнен бастап үйреніп келе жатқандар да бар. Қазақ тілі оларға таңсық тіл біріншіден. Екіншіден, Димаштың да бір берген тынысы деп ойлаймын қазақ тіліне деген. Қазақ тілінің бояуын әдемі көрсете, нақышына жеткізе орындауы деп ойлаймын. Тіпті соңғы жылдары Димаштың елін көреміз деп арнайы келетін туристер легі қалыптасып жатыр. Диана! Мен Торстен Берс, Димаштың Германиядағы фанатымын. Мен Димаш арқылы Қазақстан туралы іздей бастадым. Интернеттен фото, видео көріп отырып, мақалалар іздеп оқып жүрім. Көп көргенім сонша Димаштың туған жеріне барып келгендей болам. Менің жұбайым да бұл елді қатты ұнатып қалды. Біз болашақта Қазақстанға баруды жоспарлап отырмыз. Барлық жерін аралап көргіміз келеді. Торстен Берстің қызы да Димаштың кішкентай жанкүйерінің бірі. Әкесі екеуі көлікке отыра қала Димаштың музыкасын қояды. Hallo, ich bin Lavinia, ein Tier von Dimash. Wer ist dein Lieblingssänger? Dimash. Und dein Lieblingslied? Give me your love. Айгүл Бажанованың «Махаббат бер маған» дейтін әні қазір Димаштың тыңдармандарының сүйікті әндерінің біріне айналып, күллі концерттерде бірлесіп шырқап жүр. Кейбір адамдар ойлайды, Димашта репертуары кілең шетелдің бұрынғы айтылған әндерін деп. Ол енді қате пікір. Димашты көпшілігі түрлі конкурстарға қатысқан кезде конкурстың шарты бойынша әлемдік хиттерді қайталап айту бағыты бойынша сол арқылы таниды. Димаш енді концерттік бағытта 24-27 ән орындайды. Оның ішінде өзінің шығармалары бар. Сонымен қатар қазақтың ұлттық әндері бар. Сонымен қатар Димаштың дауысына арнайы жазылған америкалық, европалық, азиялық композиторлардың әндері бар. Бір таңғалғаным, әлемнің әрбір түкпір-түкпірінен келген жанкүйерлердің бәрі таза қазақша айтып тұрды да, сол еріп. Енді жаңағыдай сахнада жаңа фан-зона, сол фан-зонаның жанында тұрдық, сонда өзім таңғалдым, жаңағы қытайсы бар, корейсі бар, мексиканцы бар, американцы бар, бәрі тап-таза қазақша еріп бірге айтып тұрды. Мен өз басым қатты таңғалдым. Бізде енді қазақта ондай жоқ қой, концертке кешкі 7-те болатын концертте таңғы 8-де барып тұру деген, тем более жаңбыр жауып тұр, жаңбырдың астында тұр бәрі. Енді ол халықтың Димашқа деген махаббаты, сүйіспеншілігі, ықыласы осыдан көрініп тұрды. Жүгіріп бара жатсам, бір кісі қолымнан ұстап қалып, қарасам, әже 60-тан асқан. Мойнындағы бейджеңді берші дейді. Көзіне қарасам, сондай аянышты көзі. Бермеске берейін десем, ойладым қазір анау жаңағы кіріп кетіп, соны мазасын алып, тақ қиын бола ма, бермен десең анау сондай аянышты да. Мен айтады, мен Бразилиядан келіп тұрмын, бере салмаған естеді екен. Содан кейін жаңағы бейджекті шешіп беріп едім, соны жаңағы подаркасы бар екен, айтады, сіз мынаны Димашқа апарып берсеңіз. Димаштың жаңағы жұлдыз екенін көрінісі соншалықты жаңағы концертте түсіріп жатқан оператордың ортасында жүгіріп жүрдім, мен тоқтамай. Жүгіріп өтіп бара жатсам, біреу бүйтіп құшақтап алды мені. Қарасам, Өзбекстаннан келген екі қыз. Біреу мені құшақтап алған, жібермейді. Димашпен суретке түсірді мені деп. Hi dears, how are you?
I am live at Barclays Center in New York. If I'm not directly looking at you, it's because I have my phone sideways. I am from Puerto Rico, and I came to New York just to see Dimash. I am a huge fan. I have all his recordings, all his music, and also in YouTube I see everything. So Dimash is the best singer in the world. Hi, we're from California. We flew all the way to New York to see Dimash because we love Dimash. Димаштың диарстері әлемнің әр түкпірінде бар. Оның жанды дауысын есту үшін, бір сәт ғарышқа ұшқандай әсер алу үшін олар Димашты іздейді. Алты елден келді ол жерге адамдар. Елу шақты елден келді ғой. Қолдарында Қазақстанның жалауы. Бірімізге сувенир береміз, жаңағы значок жасап алғанбыз, сыйлық береміз. Көздері деген жайна бізді көргенде бір туысын көргендей болады. Ал Қытайға барғандағы бізді қолымыздан ұстағысы келеді қытайлар. Біздің Қазақстан екен, біз қамзол кидік. Қазақстаннан келгенімізді көріп, қолдарын созады. Соны ойлайды, біз бір Димаштың бір бөлшегі сияқтымыз олар үшін. Димаштың елінен, Димаштың туған елін ауасын алып келгендей болып тұрмыз да олар үшін. Бұл енді дүниеде болмаған жағдай енді Димаштың болуы, Димаштың барлығы осы. Димаш қазіргі әлем сахнасындағы жаңа құбылыс. Оның тыңдарманы осы құбылысты көру үшін Димаш қайда болса да іздеп баруға дайын. Шын жанкүйерге жердің шалғайлығы да, ауа райының қолайсыздығы да бөгет емес. Это очень удивительно, что Димаштың музыкаға деген шексіз махаббаты бәрімізді біріктіріп отыр. Біз ұлтымызға, нәсілімізге қарамаймыз, тілімізге қарамаймыз. Біздің басымызды қосқан Димаш. Ол сондай таза жан, керемет адам. Оның құндылықтары, тәрбиесі, түп тамыры әр әнінен, әр қимылынан байқалады. Димаш орындаған өз халқының әндері тіпті керемет. Дайди Дауда соңғы шыққан Самалтауда. Әннің не туралы екенін білгіміз келеді. Іздеп жүріп аудармасын табамыз. Қазір ол қиындық тудырмайды. Димаштың әндерін фанаттары лезде өз тіліне аударып алады. Қайран әлем шалқар гүлім, не болар солдат болып айнам, көрген күнім ай. Димаштың фанаттарының арасында керемет сыйластық, достық байланыс орнаған. Тіпті бір-бірінің еліне бара қалса, дос-туыстай құшақ жая қарсы алады. Бір-біріне сыйлық жасау үрдісі де қалыптасқан. Димаш орнатқан ғаламдық байланыс, әлемдік достық міне осындай. Әсіресе Димаштың Қазақстанда өткен арнау концерті бұл достықты бекемдей түсті. Димаш, мы в городе Нур-Султан, увидимся на Арнау. Димашқа құрмет оның еліне құрмет деп түсінеді фанаттар. Димаштың әндерін түсіну үшін қазақ тілін үйреніп жүрген тыңдарманы қаншама. Димаш репертуарымен де, еңбекқорлығымен де көпке үлгі. Байқасаңыздар, әр сәті түскенде концертіне қазақтың жас таланттарын алып шығады. Бірге ән айтып, әлем сахнасына жол ашады. Ержан Максим, Даниэля Тулешева, Айгерім Медетқызы Димаштың шарапатын көріп үлгірді. Кішкентай Жасмин үшін де Димаш кумир. Мен Литвада барғанда көптеген адам келіп, сіз Димаш Құдайбергеннің қарындасы боласыз ба деп сұрады, және де мен суретке түсті. Димаштың арқасында бәрі бізді таниды. Өз еліңде байқалмайды, бірақ шетелге шыққанда Димаштың қандай танымал екеніне көзіміз жетеді дейді Жасмин. Әлем халқы үшін кез келген қазақстандық Димаштың бір бөлшегі іспетті.
Димаш қашанда сабырлы қалпынан танбайды, жылы күлімсіреп, уақыты жеткенше, қолы жеткеннің парағына қолтаңба қалдырады. Соңғы кездері Димаштың тыңдарманы оның медициналық бетперде, көзілдірік киіп жүргенін сансаққа жүгіртеді, денсаулығына алаңдайды, тіпті жұлдыз ауруына шалдықты ма деп те жазады. Бірақ оның да өз себебі бар. Димаш өзі күледі. Мен самолетте келе жатқан кезде сыртынан суретке түсіреді, басқа қылады. Ол кезде адам шаршап келе жатқан кезде самолет ұйықтайды, басқа қылады. Ал ұйықтап жатқан адам суретке түсіріп алғанда біртүрлі енді шамалы онша жағымды нәрсе емес қой. Сондай кезде мен маска киемін, немесе аэропорттардан шығып келе жатқан кезде енді 7-8 сағат ұшып, шаршап келе жатқан адамның кескін келбеті онша сахналық кескінге сәйкес бола қалмауы мүмкін. Сондықтан енді маска киіп алатын тұстарым сондай көп деп. Бір жағынан енді мен оны дұрыс деп есептеймін. Өйткені қанша дегенмен климат пен климаттың арасы да бар. Жаңағыдай жылы жерден салқынға келеді. Сосын әртүрлі жерлерде жаңағыдай ауа райының салқындығына байланысты салқын тиіп қалмасын деп мен ол жағынан оны қолдаймын. Димаш жеңіл киінсе де, жалаңбас жүрсе де, алаңдап отыратын миллион көрермен бар. Даусыңды сақта дейді алдымен олар. Өйткені әлемде оған теңдесетін үн жоқ. Димаштың қай әні даусының бүкіл ерекшелігін көрсетті? Менің ойымша, бұл SOS әні француз тілінде орындалған. Себебі ең бірінші I'm Singer жобасында сол әнді орындап, бірінші кезеңде төменгі нотасы мен жоғарғы нотасын көрсеткен болатын. Сол себепті барлық енді әлемдік деңгейге осы ән Димаштың барлық өзінің әншілік шеберлігін көрсетті деп ойлаймын. Ле Маршальдың осы әннен кейін күллі француз халқы Димаштың тыңдарманына, фанатына айналды. Бұл әнді Димаш керемет орындады деп есептейміз. Осыған дейін Даниэль Балавуан мен Грегори Ле Маршалдың орындауын жоққа шығармаймыз. Әрине, әр әншінің өз ерекшелігі бар. Бірақ Димаш бәрінен де мықты. Ол дауыс шеберлігімен қоса эмоция қосты. Әнді басқа қырынан танытты. Димаш өзге әлем. Ол ән салғанда денестің әр клеткасы үн шығарып тұрғандай болады. Димаш керемет. Сондай сымбатты, ғажап әнші. Оның қай тілде айтқан әні де ерекше. Мен оның өз тілінде шырқаған әндерін түсіну үшін қазақша үйреніп жүрмін. Димаш феномен. Hayran yerim Akdeniz'in rayyanı Şaryamdan bayanı 15 gün düşürgende Bomboş aklı So handsome and black Is that Kazakh outfit? Димаштың жеткізіп айтуында жүрегімен орындап, әр тыңдарманның жүрегіне ойына ой салып орындап жеткізіп берген. Біздер бір мемлекетте концертте болдық. Бұл бір түннің ішінде жазылып, жарық көрді. Кейбір жерлерін үлгере алмай, аэропортта да отырып жаздық, әнді өңдеп әннің музыкасын. Біздер бір мемлекетте концертте болдық. Бұл бір түннің ішінде жазылып, жарық көрді. Кейбір жерлерін үлгере алмай, аэропортта да отырып жаздық, әнді өңдеп әннің музыкасын. Әр кейбір рейстердің ортасындағы күтіп отырған уақытта кішкене бір жерін жасап, самолетті тағы бір жерін жасап, солай
біткен болатын. Бір түнде жасағанымызбен ол жерге біз өзіміздің әнге деген махаббатымызды қосқан жоқпыз деген сөз емес. Бұл керісінше сол бір түн болса да дұрыстап шығып, әрбір адамның жүрегінде осы ән бір қалса екен деген сияқты бір ниет болды. Wow, I love that song. What a beautiful song. What a rich culture you have, Kazakhstan. Wow, what a beautiful song. I could understand a word, of course. I don't speak Kazakh, but what an amazing song. And Dimash, as always, was fantastic. Әншінің де әншісі бар. Ән жүректен шықса ғана жүрекке жетеді. Димаш әртүрлі жанрдағы әндерді айтады. Поптан бастап рокқа дейін, классикалық шығармаларды. Жалпы кроссовер бағытындағы әнші. Димаш енді музыкалық колледжде оқыған кезде академиялық ән салу бөлімін бітірді. Ал университетте эстрадалық бағытта оқыды. Ал қазір енді магистратурада композиция саласы бойынша оқып жатыр. Болашақта мамандық болса енді дипломды композитор атану керек. Өзім ұнатқан музыкалық бағыт ол сәл өзгеше. Ол поп жанрында жатқызуға болмайды, оны опера жанрында жатқызуға болмайды. Өйткені неоклассика, кроссовер деген бағытты дамыту өзімді сол бағытта сынап көру үстіндемін. Бірақ мен бұл бағытпен шектеліп қалғым келмейді. Өйткені мысалы Рэй Брэдберидың бір тамаша сөзі бар. 17 жаста адам мен бәрін білем десе, ол жарасады дейді. 27 жасқа келген адам мен бәрін білем десе, ол 17 жаста дейді. Сол себептен алдағы уақытта тағы бір 10 жылдықтан кейін мен дәл бүгінгідей Димаш болмау керекпін. Он жыл бұрынғы Димаш адам айтса нанғысыз белестерді бағындырды. Биікке шықты. Биіктеген сайын кісілігінен, кішілігінен тамбады. Миллиондаған тыңдарманның талғамын өсірді. Нағыз әншінің қандай болатынын, нағыз жұлдыздың қалай жарқырайтынын көрсетті. Осы уақыт аралығында адамзаттағы дауыс мүмкіндіктерінің шексіз екенін дәлелдеді. Миллиондаған тыңдарманның өміріне 5-ші элемент болып енді. Жанға тазалық, рухқа ізгілік сыйлады. Это была динамика или кондер? Ұлы ойшыл, ұлы ғалым Омар Хайямның бір жақсы айтқан сөзі бар. Орысша оққан бұл цитатаны. Не завидуйте тем, кто удачлив и богат, ведь с рассветом всегда наступает закат дейді. Сол себептен мына қазіргі таңда менің өмірімде болып жатқан қызықты сәттер деп айтайын. Әртістік өмір ол сөзін шынына келгенде бір уақытша нәрсе. Күндердің бір күнінде мен де сахнадан түсіп, көрермендердің қатарына отырам. Сол көрермендер қатарына отырған сәтте қасымдағы бұрын араласқан, бірге жүрген бауырларым немесе танымайтын көрермендер менімен жылы сөйлесу керек, мен оларға тік қарай білу керекпін. Бір көргеннен ғашық болдым өзіңе. Балдай
кетті сөзіңе қылығыңмен баурап алдың жанымды қарай бердім нұрға толы жүзіңе пай-пай шіркін ұмытылмас күн пай-пай шіркін ұмытылмас күн Only you. Жүрекке ешкім жүргіз алмас әмірін сөндір алмас сезімімнің жалынын бақытты болар енді сеніге менің ұстазым тағдырыма тарту етсе тәңірім